Жұлдызы болса да байқамайсың басқаны. Бір жұлдыздан тұрады махаббаттың аспаны. Сол бір жұлдыз жанады, сол аспанды жарық қып. Жарықтады байқамас ғашық болған жарықтық. Қайырлы таң достар, сіздермен бірге еліміздегі дәп-дәмді бағдарлама жүрек жалғай аспаздық шоу. Бүгін менің ас бөлмемнің қонақтары. Өнерлі жігіт Алмас және де аруымыз Айгерім. Қош келдіңіздер. Рахмет. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Тамаша ғой. Олай болса, бүгін екеуміз бірігіп, қандай ас дайындаймыз? Бүгін біз бірігіп картоп пісірмесін дайындаймыз. Ол үшін бізге қандай азық-түліктер қажет? Ең алдымен бізге картоп, май, жұмыртқа, ірімшік және балқытылған ірімшік, аскөк, жуа, болгар бұрышы. Болгар бұрышы. Бірінші картопты суға пісіріп аламыз, одан кейін оны тоқтаймыз, иә? Иә. Дұрыс қой. Тамаша. Енді неден бастаймыз? Ең бірінші картопты қойылып тұр картобымыз. Сей берсін, ары қарай. Болгар бұрышынан бастаймыз ба, турап? Ет. Олай болса, мен сізге тақтаймен пышақ алып тұрайын екеуіңізге. Асты дайындай отырып, өздеріңіз жайлы айта өтіңіздер. Екеуіңізге бір пышақтан берейін. Алмас Мырза, Айгерім ханым. Рахмет. Ал енді өздеріңіз жайлы айтыңыздар. Жұмабаева Айгерім өмірді жақсы көреді және айналадағының бәріне қызығушылық танытады. Арманы дүние жүзін шарлап, әр елдің мәдениетімен танысу. Бос уақытын оңаша серуендеп, кітап оқып, өзін-өзі дамытумен өткізеді. Өмірлік ұстанымы өмірдің әр сәтінен сабақ ал. Мен Атырау қаласында тудым. Қазіргі кезеңде Алматы қаласында жоғары білім алып жатырмын. Филология факультетінің бұйырса осы жылғы тілегі. Биылғы осы жылғы бұйырса тілегісіз. Yeah. Маманы боласыз. Алмас Мырза, сөзіңіз жайлы айтсаңыз. Құмарбек Алмас көпшілікке Смити лақабатымен танымал қазақстандық рэпер. Өскемен қаласында 1991 жылы дүниеге келген. 14 жасынан рэпке құмар жігіт қызба мінезді емес, инабатты, ибалы және қарапайым қыздарды ұнататынын айтты. Сөзге бекем адамдарды жақсы көремін, өзім де сондаймын, дейді Алмас. Өмірлік мақсаты ата-анасы мен отбасын алақанында ұстап, аялап өту. Ал өнер жолындағы басты мақсаты қазақ рэпінің мәртебесін көтеру. Ащы шындықты айтып, халықтың мұңын шертіп, жоғын жоқтайтын бұл саланы дамыту. Мен өзім Өскемен қаласының тумасымын. Оқуды баяғыда аяқтап кеткем. Қазіргі таңда бұрында деп қойсаңшы, бұрында жастық кезде дыбыс жазу студиясына қазіргі таңда жұмыс жасаймын. Жұмыс жасайсың, ән жазасың, дыбыс жасасың. Иә, дыбыс, ән жазамын. Жалпы өзім рэп оқимын. Рэп оқисың. Лақабатым Смити болады. Қазір неше түрлі клиптер шығарып, кішкене болсын абырой жинап, өмір сүріп жатыр. Өмір сүріп жатыр. Өнермен айналысасың. Иә, өнермен айналысасың. Аха, енді Айгерім ханым, біздің Смитти. Смитти деп айтсам болады ғой, лақапатын. Смитти Алмас, яғни біздің бұрышты бір рет турап алды да ортасына кесіп, ары қарай қалай жасарын білмей тұр. Алмас, сен өзің үйде көп ас дайындамайсың ғой деймін. Онда осы бұрышты ортасындағы не деймін? Дәндерін алып тастаймыз. Дәндерін алып тастаймыз. Сосын төрт бұрыштап тұраймыз. Төрт бұрыштап тұраймыз. Смитти үйінде тамақ жасап көрдің ба? Жасаймын, бірақ ондай бұрыштан андай қолданбаймын деші. Иә, үйдің еркесі болғаннан кейін енді үйде әйел адамдар көп, сондықтан бұған басымды көп қатыра бермеймін тамақ. Көп басын қатыра бересің, үйдің кенжесісің. Иә, үйдің кенжесімін, бірақ әрине неше түрлі ас жасап, нетсе ең бірінші столдың басында мен табасыздар. Сол. Тамаша. А үйде қанша ағайынсың бар? Үйде біз екеуміз. Үлкен әпкем бар. Әпкеңіз? Өзімен екі жас үлкен. Сол кенжесімен бар жағы.
Ал Айгерім ханым, сіздер? Біз отбасында төртеуміз, мен үйдің үлкені, тұңғышымын. Я сондықтан барлық жауапкершілік маған жүктелген. Көрініп тұр. Тамаша, құрметті көрермендер, Алмас пен Айгерім бірін-бірі ұнатады. Оны біз бағдарламаның соңында білетін боламыз. Біз ары қарай асымызды дайындайық, сіздер бейне сюжетке назар аударыңыздар. Қызыл түсті және хош иісті жидек құлпынай. Оның құрамында адам ағзасына аса маңызды түс дәрумені. Цинк, кальций, марганец, темір мен фосфор бар. Құлпынай түсті ағартады, йод тапшылығының алдын алып, организмді алкогольдің зиянды әсерінен қорғайды. Құлпынайды таңдағанда үлкендеріне емес, орташа және ұсақ жидектерге назар аударған жөн. Себебі соңғыларында дәрумендер өте көп болады. Ал достар, сіздер бейне сюжетті көргенше, біз Алмас пен Айгерім бірігіп болгар бұрышын турады, бірақ Алмастың көрініп тұр асханаға жақын емес екен, бірақ Айгерім оған көмектесіп жабылып, жұмыла көтерген жүк жеңілдеп турадық. Енді біз көкшеп тұраймыз. Мен сіздерге көмектесейін. Ірімшікті өткізіп беремін. Ірімшікті күштен өткізу керек. Күштен өткізу керек. Өзің табалы болай. Біз Алмас екеуміз аз көп. Турайсыздар. Майдалап. Алмас қайталап қара. Үйрен. Соң жаған. Бүгін сен ұстазың Айгерім. Ал өздеріңіздің сүйікті тағамдарыңыз қандай? Менің сүйікті тамағым палау. Палау жеп отырған. Бірақ мамамның кезгерген, пісірген тамақтарын жей берем. Мамаңдың бәрінің тамағы жақсы көресін. Ал өзіңнің дайындағаның палау. Ал Алмас, сенің сүйікті тағамың қандай? Мен сүйікті тамағым бешбармақ, лағман сияқты. Лағман, манты, еті бар қазақи тамақтар дейсің ғой. Иә, нағыз ондай тамақтар. Бірақ енді үйде не жасаса да енді қарсы болмайсың. Жейсің де ғой. Жасаған жейсің ғой. Ал енді Алмас, былай істейік. Саған Айгерім тамақ жасап үйретіп отыр. Сен өзің өнерлі жігіт жаңа, дауыс өңдеймін, рэп жазамын дедің. Лағапатың смитти. Біздің бағдарламада бір Айгерімге арнап, біздің бағдарламаға арнап бір рэп оқып берсең. Оқы. Тамақ жасап, қазір басам. Тамақ жасап, жүрек жалғап, көңілім бір шаттанды. Бұл жобаға талай әнші қатты суға аттанды. Кейбіреуі асханада батырмын деп мақтанды. Ал Смитти қатаймай ақ менюді ақтарды деген сияқты. Тамаша. Мені керемет ақындық. Ен Смитти. Жансыған Айгерім айтып өттік тамақ жасап өтті. Сен болашақта Айгерімге уақыт кеп жатса рэп үйретуге қалайсың? Үйретуге болады әрине. Оңай емес, бірақ үйретуге болады. Бірақ үйретуге болады. Өзің шәкірттерің бар ма? Шәкірттерім жетеді былай айтқанда. Бірақ ең тез үйренетін ол осы біздің нәзік жанды арулар. Қыздар. Қыздар. Айгерім де тез үйренеді деген ойдамыз. Айгерім, сен өзің өнер саласында өнермен әншілік өнерің бар ма? Қандай өнерің бар? Әудемейтін қазақ жоқ қой. Өлең айтам, бірақ ешкім жоқ кездейді деп қойсаңшы. Өзіммен өзім, айнаға қарап. Енді ыңғай көтсі Смиттимен бірге рэп оқу үшін. Ре? Енді Алмас, өзің ең алғашқы махаббатың есіңде ме? Ең алғашқы махаббатым? Әрине есімде. Енді барлығыны, көпшіліктің махаббаты не деп басталады? Мектепте басталады ма? Басталмай ма сонда? Мектепте басталады. Сол сияқты бізде партада, иә, сол кезде не болады, андай анкета толтыру болады. Ол кезде әлеуметтік желілер жоқ қой. Әлеуметтік желі деген сол. Иә, ол кезде сол. Соны толтырып бір мәзбу солай ғашық болатын. Енді бетке айту деген ол кезде болмайды ғой. Иә, ұяламыз, намыс көреміз бе, білмеймін мен. Сол алғашқы махаббатың қолың жетті ме өзі? Өкінішке орай жеткен жоқ. Жеткен жоқ. Бірақ рэп шығардың ба? Иә, шығардым. Тамаша. Айгерім ханым, сіздің есіңізде ме алғашқы махаббат? Иә, есімде. Менің алғашқы махаббатым сол Смитти айтпақша партадан басталған. Партадан басталған. Қыз балалар негізі мектеп кезінде көбіне мектептің жұмыстарына белсенді қатысатын. Оқымысты балаларға көп қарады ғой. Ұлдарға көп назар аударады. Мен де сол 10-шы сыныпта өзімнен бір сынып жоғары ұлға ғашық болдым. Ғашық болдыңыз? Иә. Енді ол кезде енді мектептің қоғамдық жұмысына жақсы араласатын белсенді білімді жігіттер ғашық болды. Ал қазіргі таңда сіздің талғамыңыздағы жігіт қандай? Болашақ шығарыңыз қандай болу керек? Ең бірінші жауапкершілікті сезініп және сөзбен емес, көбіне іспен дәлелдейтін ұлдарды. Ал оған сіздің қоятын талаптарыңыз бар ма?
айтпақшы? Бойым мандай болу керек, денелі, немесе рэпер, немесе әнші болу керек. Жоқ, ешқандай талап қоймайым, бұйырған. Бұйырған? Иә, бұйырған. Ал Смитти? Мен ойымша барлық қыздың түрінде емес, ішкі дүниесінде де ойлаймын. Ішкі дүниесінде? Иә, дәл ер адам қалай оны қолдап, қошеметтей қиын әрі жақсы сәттерінде өмірдің сол сияқты қызда сондай болу керек деп ойлаймын. Бір-бірін қолдап, екеуінің ойы бір жерден шықса, бақыт соғда жатыр деп ойлаймын. Бақыт соғда жатыр, сенің ойың. Yeah. Сен де талап қоймайсың. Мен де талап қоймаймын ешқандай. Қызымды рэп оқу керек деген ондай жоқ па? Жоқ, енді дәл рэпке келетін болсақ, қарсымын әрине. Қарсысың? Иә. Ол неге? Қыздарға жат нәрсе сияқты көрінеді. Қыздарға жат нәрсе сияқты өзі. Мен жеке пікірім сондай ойым. Жеке пікірің? Не. Өзіңнің болашақ жарың ондай рэптағы өнерде қыз болмау керек. Иә, өйткені ертең сөзге келіспей қалсақ, ана жерде фристайл бәрі басталып кетеді. А, рэппен ұрысамыз дейсің ғой. Жеңіле батыл болады, жарыс болады дейсің ғой. Енді жаңа сен айтып отырсың, бір-бірін түсіну керек. Сен қазіргі таңда бір-біріңді түсініп, сондай адал жар тауып кейін, мысалы үйленгеннен кейін ол қыз басқа мінездері шығып, қазіргі таңда айтады ғой, ене мен келінің ортасындағы конфликт рэп болып отырса, оған қалай қарайсың? Мәселе дұрыс болмай жатса, шешімін қалай табасың? Шешілмейтін нәрсе жоқ, кез келген нәрсенің өзінің бір несі болады. Мен ойымша отырып сөйлесу керек, сол бағана айтқандай. Соны іздеу керек қой, сол лабиринттің ішінен шығу керек. Содан білмеймін, солай. Солай, бұл жігіт дипломат екен. Әйгерімінің алқылаңызға алтын сырға. Әр нәрсені отырып шешеді, асықпай шешеді, сөйлесіп, сіз жаңа айтқандай, үйде ғана өлең айтатыныңыз керек, тамақ дайындағанда ғана, дұрыс қой. Енді қазір мына өзіміздің Алматыда да болып отыр, шет елдерде де болып жатыр. Мынандай, біз күйеу жігіттер қыздарын киноға шақырса да өз үшін өзі төлеп, қыз үшін қыз төлейтін болып кетті. Сіз оған қалай қарайсыз? Ойларыңыз қалай? Менің ойым... Жоқ, ол жерде жауапкершіліктің бәрі ұлдарға байланысты ғой. Ол егер киноға шақыртырса, ол өзі төлеу керек. Мен сөйтіп түсінемін. Бірақ мен оны көрмедім қазір кезінде. Барлық жігіттер егер шақырса, барлығын мен қамтамасыз етуге тырысады. Тамаша. Ал Смитті? Шыны керек, неше түрлі сұмдықты естігем, бірақ бұндайды естімеп. Бұндайды бірінші рет естісің? Бірінші рет естірім болды. Бұндайға қарсысың? Қарсымын әрине, ол қалай киноға шақырасың да, білетің өзің түрге деген. Шыны болмайтын зат қой. Негізі, бұл тұжырыммен болған зат екен. Мейрамханаға шақырып, әркім өзі үшін төлеген. Сондай жігіттер, сондай қыздар да бар екен. Яғни сіздер оларға қарсысыз. Иә, жалпы өзім қарсы. Ал бұл шетелде бұл қалай айтсақ болады, дұрыс қабылданады екен. Енді олардың менталитеттері сондай. Олардікі басқалай. Иә, олардікі басқалай. Олардың рэпі де басқалай, біздікі басқалай әрине. Және бұл жерде де қыздарды сыйлау жатырған сияқты астарында негізі. Қыздар нәзік жандылар дейсің. Иә. Бұл сөзбен айтқанда. Ал жаңа рэптары басқа, біздің рэп басқа деп айтсаң, сіздің олардың рэпі қандай, біздің рэп қандай? Мысалға олардың рэпі. Біз күнделікті теледидардан көреміз, бірақ бәріміз білмейміз ғой, ол не айтып жатқанын енді. Бәріміз ағылшынша біле білмейміз. Бірақ сөздерін аударатын болсаңыздар, олар неше түрлі жаман нәрселерді үгіттеп жатады. 1% болсын тәрбиеге әкелетін рэптер жоқ олардың, былай айтқанда жалпы. Оны тек былай түсінбей, музыкада тіл жоқ қой деп тыңдай берсең болады. Ал жалпы сөзіне ұнатын болсақ, олардікі мен айтшы деп дұрыс емес. Бірақ не десек те, рэп олардан шықты. Ал біздің хип-хопқа келетін болсақ, бізде енді бізде тәрбиеміз бөлек қой, мүлдем басқа бізге олар қарағанда. Біздікі, мен ойымша, әрине өте күшті тәрбие, қазақтың тәрбиесі. Сол осы тәрбие деп тұрғандай, біздің рэптің ішінде тәрбие бар. Тәрбие бар. Үйрететін заттар, үйренетін заттар бар дейсің. Бұлай болса, былай істейік. Міне алам, міне көрермендер, бір айтарың бар болса, сондай назың бар болса, айтпасаң болады. Міне айтамыз енді. Ақыл кеңес ретінде, мысалға, қазір рэп десе, бәрі басын ұстайды, рэп десе неше түрлі
басқа аттарын атамай қойын, көп жаман рэперлер шығып жатыр қазір неше түрлі көшеде камераға жай түсіп қалғандар да атақты болып жатыр. Бірақ оның бәрі дұрыс емес, оның бәрі рэп емес, рэпке жатпайды да, еш рэптің есі де шықпайды. Сондықтан сапалы тауарды ажырата біліңіздер. Тас лақтырсаң қазір рэперлерге тиетін жылдар қазір, заман деп айтайын енді. Бірақ соның ішінен жақсысын таңдап, жақсысын тыңдаңыздар. Алда жарнама, біз оған рэппен кетсек, Смитти сөз өзіңде. Алдымызда жарнама, бізден алыстама, біз қайтып келеміз көрермен, уайымдама. Ди. Арнамызға жаңа қосылған көрермен болса, бұл еліміздегі дәптемді бағдарлама «Жүрек жалғай ғаспыздық шоу». Бүгін менде қонақта рэпер, әнші, өнерлі жігіт Смитти, яғни Алмас, және қазағымыздың қарапайым аруы Айгерім. Бірін-бірі ұнатады ма, оны біз бағдарламаның соңында білетін боламыз. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламаның қонағы болуларыңыз келсе, жүрек жалғайық айқұлақ.tv.kz поштасына өзің жайлы мәлімет жазыңыз. Немесе жүрек жалғайық Instagram және ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі парақшаларға тіркеліңіздер, пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Мен сіздерді асыға күтемін. Біз енді бүгін картобымызды суға пісіріп, оны маймен араластырып алдық. Енді кезекте барлық дайын болған тағамдарды бәрін бірге қосамыз. Араластырамыз. Аха, бірінші картопты салайық. Одан кейін жұмыртқаны, одан кейін ірімшігімізді. Одан қалған көкөністер турағанды қосамыз. Енді Алмас, сен осы рэптен басқа бос уақытта немен айналысасың? Бос уақытында бос уақыт жоқ қой енді бізде. Бос уақыт жоқ па? Иә. Бос уақыттың өзінде де рэппен айналысамын дейсің ғой. Жалпы бұның алдында алдындағы жұмысым жайында айтып кетсем болады. Бұл дыбыс жазу саласынан тыс кеденде жұмыс атқарғам. Сол растамушка дейді, сонымен айналысқам. Ол жақта шамамен 3 жылдай жұмыс атқардым. Одан кейін енді өнер өзі тартады мені, музыка кішкентайымнан. Сосын өзім жаным қалаған жағына кеттім. Жаның қалаған жағына кеттім. Өзің айтсың, кішкентайдан музыка тартады, сон рэппен сен кішкентай кезіңнен бері айналысасың ба? Жоқ. Тек қана рэп емес, рэпті ол кейін көрдік қой ол жағын. Жалпы өзім классика тыңдаған адаммын. Классика, симфониялар неше түрлі. Тіпті кинолар көріп отқан кезде бірден саундтректеріне мән беремін, классикалық Джеймс Хорнер дейді, сондай кісілердің жанкүйерімін бұл айтқанда. Сол кісілердің жанкүйер, сондай әндерді ұнатасың. Иә, сондай. Тамаша. Ал Айгерім, сіз бос уақытыңызда немен айналысқанды ұнатасыз? Мен бос уақытымда кітап оқимын көбіне. Қандай кітап? Қазақ әдебиетінде көркем шығармалар, соларға тоқталып жатырмыз. Және де спортпен деп айтқыңыз келді жаңа, иә? Мен сіздің сөзіңізді бөліп жіберем, кешірім сұраймын. Спорттың қандай түрімен айналысасыз? Волейболмен мектеп кезінен айналысам. Қазірде университет қабырғасында кей уақыттарда бос уақытымда барып ойнап тұрасыз. Ойнап тұрамын. Жарыстарға да қатысып тұрамын. Тамаша. Ал Смитти, өзің спорттың қай түрімен? Спортпен, таеквондомен айналысқам. Футболды ұнатам, бірақ қақпада тұрған болдым. Қақпада тұрған. Көп жүгірмей, рэп айтып дейсің ба? Жоқ, мен реакциям жақсы, доп жібермейтінмін. Жылдамдығы. Иә, біз аудан-аудан болып жиналып ойнайтынбыз. Сол жақта өздерімен таңдап қоятын. Алаңда жүгірткізбейтінмін мен. Тамаша, енді бәрін араластырамыз. Енді Смитти жаңа көріп тұрмыз, үйдің кенжесі мүмкін емес еді. Тамақты, асты анам дайындайды, әпкем дайындайды. Өзің ас дайындаған кездерің болды ма? Болды. Ең бірінші дайындаған асың қандай болды? Оған ат қоя алмаймын деші. Жоқ, қазір енді не жақсы болды бізге. Әлеуметтік желілер, интернет жақсы болды. Сол жақта неше түрлі видеоларды көріп, солардан қайталап жасап көргім. Қалай болды? Кішкене күйіп кетті. Солысымен дәмді болды дейсің ғой. Солысымен дәмді болды, иә. Тамаша. Енді біз Айгерім бәрін араластырдық қой? Иә, бәрін араластырдық. Енді пешке салу керек. Пешке саламыз керек. Пешке салу үшін арнайы өзі табасын берейін. Бізді бәрі емес жартысы сиятын сияқты. Жартысының өзін осыған салып алайық. Бұны майладық. Ақырындап қосамыз. Мен сізге бүйтіп тастап көмектесейін. Смитти, сен осы бағдарламаны қазір қарап ал. Бүгін тамағымыз, бүгін не соңында бізге бір қонақ кәде қолдырып арнау айт. Бола ма?
Қалай-қалай? Осы біздің шөміздің жабылып жасаған тағамымызға байланысты, шөміздің әңгімемізге байланысты, осы бағдарламаға байланысты құрметті көрермендерге соңында бір қонақ кеде арнауым болса. Болам? Аха, сен біз салып пісіргенше ойлана тұр. Жақын ұстайын. Әйгерім ханым. Сіз жаңа кітап оқыған жақсы көресіз. Иә. Көбінесе оқиғалар дедіңіз, иә? Иә. Мен сүйікті жазушым, әңгіме жанр, ой, романдарды оқып жатыр қазір кезінде. Сүйікті жазушыңыз? Дулат Исабеков. Дулат Исабеков. Әдік. Ну, жеткілікті ғой. Иә, жеткілікті. Тамаша. Енді бұны 250 градусқа пешке саламыз. Мен сізге көмектесейін. Қарға салды. Қанша минутқа қоямыз? 250 градус. 250 градус қанша минут? 20-30 минут жеткілікті. Енді Алмас, Айгерім, мен келген қонақтармен бір сынап олам, бір ойын ойнайым. Асымыз дайын болғанша бізде 20-30 минутымыз бар. Соның арасында бір ойын ойнайымыз қалай болады? Жарайды, керемет. Жарайды. Келістік па? Бұл ойын енді сұрақтар бітіп қояйын. Өзіміздің білетін көрініп тұр ғой. Сорпа бетке. Қазір енді осыны кезек-кезек ортаға ұстап алыңыздар. Екеуіңіз. Екеуіңіз қарап тұрасыз. Мен бірінші жабылып бірге шешеміз ғой. Бірінші сұрақ қоямын. Сұрақтың жауабын әріп бойынша табасыздар. Ана столдың үстіне қойып қойыңыздар. Мен сіздерге маркер беремін. Екеуіңіз бірігіп табу керексіздер. Келістік? Келістік. Ал бірінші сұрақ ойланыңыздар. Жаңадан сауып алған бие сүті. Саумал. Саумал. Дұрыс айтасыз. Жазамыз. Саумал. Немесе былай істейік. Бірінші сұрақты сіз таптыңыз, енді ары қарай жарысайық. Жарайды. Кім көп табады? Аха. Бірге емес. Ау? Көрейік. Көр, ойлан. Екінші сұрақ. Ал, Алмас, мен сен жақпын. Ойлан. Екінші сұрақ. Бауырсақтың інісі. Бауырсақтың інісі. Екінші әріп О. Өзі бес әріп. Ойлан. Бауырсақтың інісі. Туған інісі. Ағасы жет желпек оның, өзі борсақ, інісі. Айгерім ханым, білесі? Қызық, ойлан тұрым. Ал, ойлан көріңіз. О, екінші әріп, о. Бір ол сөзді айтқанда бір көз алдыңа бір әдемі нан елестейді. Тоқаш. Тоқаш, дұрыс айтасың. Тамаша, таптың. Тоқаш. Көз алдың елес деттің ғой, әдемі дегенде, бірінші жет. Үшінші, дәнді дақыл, астық, бір және көп жылдық өсімдік, көже және ботқа жасайды. Арпа. Арпа, дұрыс айтас. Тез таптыңыз. Аха, арпа. Енді сметте, Италияның ұлттық тағамы барша әлемде кеңінен таралған ол... Пицца. Дұрыс негізі ойланыңыз. Ол екінші әріп кетіспей ма, я? Аха, бұдан бастайсыз негізі. Пицца ғой. Пицца, дұрыс. Екі пі. Екі ц. А, екі ц. А, дұрыс таптыңыз, пицца. Бесінші. На, басындағы біреуі артық. Бесінші сұрақ. Төрт әріптен тұрады. Аналарымыз бен апаларымыз одан талқан жасайды. Тары? Тары, дұрыс айтасыз. Тамаша. Сіздер кезек-кезек тез-тез бір ақылдасты ғой кештер. Тары. Алтыншы. Сметте ойлан. Алты. Өте пайдалы астық. Өзі ақ, кішкентай, түйір-түйір. Сорпаға да, көжеге де қосады. Күріш. Ботқа да жасайды. Дұрыс таптым. Күріш. Ерте айтып. Ерте қойыптың деп, сен басынан ойланып тұрдың, қандай сөз келеді екен, қандай әріп келеді екен деп. Жетінші сұрақ, ойланайық. Дәстүрлі қазақ қоғамындағы ыдыс өзінің беті ашық дөңгелек келеді. Кесе? Кесе, дұрыс айтасыз. Ал, сегіз, ойланыңыз. Мітте, өз әппақ доп домалақ ауылда апаларым жасайды. Күнге шығарып кептіріп қояды. Дұрыс айтасың. Тоғыз. Тәтті тағам мерей тойларда көп ұсынылады. Ту?
Торт, дұрыс айтасыз. Он, ойлана берсімейтті. Сүйегі бар жеміс, еті тығыз, шырынды, тосап, шырын жасаймыз. Торттарға, кекстерге қосамыз. Шие. Шие, дұрыс айтасыз. Шие. 11. Ағаш жемісі кеңінен таралған, үлкенде кішкентай да болады. Ата-аналарымыз әңгімесін айтқанда, осы кеңес одағы кезінде Алматының қақ ортасында өсіп тұратын, жолы баласында сүртіп қойып, жей бересің, тоқ жүресің. Ол не? Апорт. Ойланып көріңіз. 11. Апорт ол? Ол не апорт деген? Алма. Алма? Енді жас көрек. Алма. Дұрыс айтасыз. 12 ғой соңғы. Иә, соңғы. 8-дің екіншісі бар. Көріп тұрсыз ғой. 8-дің екіншісін былай жазылған. Тоқаш, бауырсақ жасасақ, қолданамыз, илейміз, жаямыз, оннан жасаймыз. Қамыр. Қамыр дұрыс таптыңыз. Айгерім жеңіп бара жатыр. Сметте сен отылып атсың. Қыздың жолы жүнішке бе? Қыздың жолы жүнішке де, бірақ ұлдың жолы, ұлдың жолы деп өзі жазып атыр. Қамыр. Ә, қамыр екен. Соңғы. Ойланайық. Айгерім қаным тапса, Айгерім жеңеді Сметте. Сен тапсаң тең боламыз. Ашту арқылы дайындалатын сусын. Оның мыңға жуық түрі бар. Немістер жақсы көреді. Тіпті қазан айында Октоберфест деген мереке ұйымдастырылады. Осы сусынға арнап. Сметте, мен саған сенем. Сыра. Молодец, дәл таптың. Сыра. Мен Сметте оны сен таппағанда кім табар еді? Тамаша, тең де тең. Міне бүгінгі біздің ребусымызда дайын болды. Тамаша. Ойыннат деген ойдам? Иә, өте ұнады. Бірге ақылдасып, бірақ тең де тең болдыңыздар. Егер сіз құрметті көрермен, осындай біздің бағдарламаның қонақтары болғыңыз келсе, бірге бір ойын ойнағыларыңыз келсе, жүрек жалғай айқыла хит.тв.кз поштасына өзіңіз жайлы мәлімет жазыңыз, немесе жүрек жалғай Инстаграм және ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі парақшаларға қосылыңыздар, пікірлеріңіз қалдырыңыздар. Мен сіздерді асыға күтемін. Енді біздің асымыз дайын болды ма, оны бір көріп алайық. Міне Сметте мен Айгерімнің қосылып дайындаған картоп пісірмесі де дайын болды. Енді біздің дәстүр келген қонақпен дайын болған аспен суретке түсу, яғни селфи жасап, біздің жүрек жалғай Инстаграм парақшасына жүктеу. Сізде асты алып алыңыз. Жақын тұрайық, бері қараймыз, күлеміз. Тамаша бір селфи жасайық. Тамаша. Енді дәмін татып, бағасын берейік. Алдарыңызды сабағыңыздар. Сметте өзің салып берсең енді. Асықпай салып ал. Өзіңе де сал. Енді дәм татпас бұрын. Мен сіздерге арнайы бір қағаз мен қалам берем. Бүгінгі бағдарламада жұптарыңыз ұнады ма деген сұраққа я немесе жоқ деп қана жауап бересіздер. Келістік қой? Келістік қой? Сметте сізге, Айгерім ханым сізге. Ал достар, сіздер астың дайындалу жолымен танысып болыңыздар. Картоп пісірмесі. 1 кг картоп, 1 дана балқытылған ірімшік, 200 грамм ірімшік, 2 дана болгар бұрышы, 1 дана жұмыртқа, жуа, аскөк, тұз қажет. Картопты пісіріп, талқандап аламыз. Оған тұз бен жұмыртқаны, май мен балқытылған ірімшікті қосып, араластырамыз. Болгар бұрышын 4 бұрыштап, аскөк пен пиязды майдалап тұрап, картопқа қосамыз. Дайын массаны арнайы табаға салып, 180 градусқа дейін қызған пешке 30 минутқа саламыз. Асыңыз дәмді болсын. Ал қағазды маған беріңіздер. Бір-бірлерімізді көрсетпейміз. Артынан беріп отыр. Енді дәм татсаңыздар болады. Мен екеуіңізге жауаптарыңыз білем, құрметті көрермендер. Біздің бүгінгі бағдарламада тамаша жұп пайда болды. Екеуіңізге жауабы иә. Сіздерге айтарым, ас қалай болды бірін сұрағым? Керемет. Керемет, керемет. Ұнады ма? Дәмді болды ма? Мен де дәмін татайын. Бізде осындай тамаша керемет
әдемі жұптың пайда болуын өте қуаныштымын. Таныстықтарыңыз одан ары жалғасын, жалғасын тапсын. Енді Смитте өзің айтқанда киноға енді ары қарай өзің апарып, келесі кезек өзіңде. Сіздерге осымен бағдарлама келгеніңізге көп-көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, біздің осымен бағдарламамызды соңына да жетті. Алда сіз білмейтін кейіпкерлер, шынайы эмоция, дәмді тағамдар. Хит-ТВ арнасы қосулы болсын, біз жүректерді жалғаймыз сіздермен бірге. Мен Нұржан Асқарұлы. Ал біз астан дәмді атайық.